Абай облысы облыс болып құрылғанда атаулы турнирға былтырда бақ сынаушылар қатары қалың болған. Биылда ақылойды қажет ететін спорт түрінен 28 шахматшы қатысуда. Алдыңғы жылғы шахматтан айырмашылығы биыл жекелей өтуінде. Оның да өзіндік себебі бар. Турнирге қатысушылар ары қарай республикалық жарыстарға қатысуында. Қазіргі таңда оқу орындарында республикалық бағдарлама бойынша шахмат ойынын дамыту қолға алынуда. Мемлекеттік қызметкерлердің жарысқа қатысуымен алдағы уақыт тарды да өтетін спартакиадаға қатысуына және ойлау қабілеті мен миларын шынықтыруына жұмыстан тыс уақытта спортпен айналысуларына жоғары мүмкіндіктері береді деп өз ойын білдірді Мұрат Уақасов. Жарыс тартысты қызу өтуде. Негізінде швейцар жүйесі бойынша 7 тур болады. Ол енді өз жүйе сондай. Мықтылар мықтылармен кездесіп, әр ойын сайын сұрыпталып, біз төрешілер оны анықтап, жіктеп отырамыз. Оның барлығы қазір компьютерлік түрде жасалады. Сондықтан төрешілер алқасына ойыншылардан ешқандай кінә тағу немесе дұрыс болмау жағдайы болмайды. Ойыншылар енді мемлекеттік қызметкерлер болғандықтан өте тәртіпті, барлық шахмат ережелерін сақтап ойнап жатыр. Бұл енді оларға демалыс бір жағынан өмір денсаулық өмір салтын сақтауға көмектеседі. Енді біздің мақсатымыз Семей қаласында шахматты дамыту, жалпы Абай облысында шахматты дамытып, оны республикалық көлемде көрсету. Бесқарағай, Бородулиха, Аягөз, Жарма тағы да басқа аудандардан бас қосқан мемлекеттік қызметкерлер өзара мықтыны анықтауда. Бұқаралық спортты қолға алуда бағытталған шараны ұйымдастырушылар жыл сайын дәстүрлі түрде өткізу жоспарымызда дейді. Бүгін 42 айында біз облыс орталығы Семей қаласында департаменттің бастамасымен осы Семей қаласы әкімдігімен бірлесе осы шахматтан мемлекеттік қызметшілер арасындағы осы облыстық турнирді өткізіп отырмыз. Енді жалпы бұл турнирға біздің аудандардан, қалалардан жалпы 30-ға жуық мемлекеттік қызметшілер келді. Бұл енді шахматтық жаңағы шахматтық сайыс қыздар арасында және ерлер арасында екі немен бөлінген. Енді шахматтың сайысы 21-і 23-ші 42 аралығында өтіп отыр. Бүгін екінші күн жарыс өте тартысты өтіп жатыр. Енді жарыс жеңімпаздары бүгін анықталып, барлық жүлдегерлер және департаменттің алғыс хаттарымен, арнайы дипломдармен, медальдармен марапатталатын болады. Алдағы уақытта да бұндай іс-шаралар өз жалғасын таба береді. Турнирдің негізгі мақсаты мемлекеттік қызметкерлердің имиджін көтеру және мемлекеттік қызметкерлерді бір-бірімен достық қарым-қатынасын нығайтуға және салауатты өмір салтын ұстануға бағытталған. Қатысушылар арасында өз ұжымның абыройын асқақтатуды көздейтіндердің қарасы мол. Тек шахмат бойынша ғана емес, дойбы, волейбол, шағын футбол, асық ату сияқты спорт түрлерінен өтіп жатқан турнирлерге белсене қатысудамыз дейді сайысқа қатысушылар. Жалпы биылғы жылы көп деген осындай мемлекет қызметкерлерді ынталандыру үшін көп деген шаралар өткізіліп жатыр. Осы уақытқа дейін бірталай жарыстар болды. Бүгінде осы мемлекет қызмет істері агенттігінің Абай облысының бойынша департаментін ұйымдастыруымен және де басқа да мекемелерін бірлесіп ұйымдастыруымен шахматтан мемлекет қызметшілер арасында турнир өтіп жатыр. Бүгін екінші күн болып жатыр, өте қызықты. Сондай мемлекет қызметшілер өзіміз жаңағыдай демалып жақсы бір әсер алудамыз. Жалпы мемлекет қызмет істері агенттігінің Абай облысы бойынша департаментіне үлкен рахмет. Екі күнге созылған турнирдің қорытындысы бойынша ерлер арасында Үржар ауданының әкімі Искак Фринат жүлделі бірінші орынға ие болса, екінші орынды Мұхаммед Калиев Тимур, үшінші орын мемлекеттік қызмет істер агенттігінің бас маманы Құсайынов Дулат пен Курчатов қаласынан арнайы келген Сахитов Сәкеннің қанжығасына байланды. Әйелдер арасында тартысты сайыста қарсыластарын шаң қаптырып, бірінші орынға Абай облысы ветеринария басқармасының бас маманы Оралбаева Гүлнұр ие
жеңсе, басқа қатысушылардан оза шауып, екінші орынға Курчатов қаласынан санитарлық-эпидемиологиялық бақылаушы Жакиянова Гүлнара жайғасты. Сондай-ақ үшінші орын Сүлейменова Жадыра мен Медетбекова Айнұрға бұйырды. Барлық қатысушылар атаулы турнирдің өткендігіне риза, алдағы уақытта да жиі өтіп тұрса деген ниеттерін білдірді. Аяулым Рахымжан, Ерзат Қасембай, Арлан Исак, Фарнаэт, Вокалты телеарнасы.